сол арқылы олар күшейді ме, әлсіреді ме? Әлсіреді. Дұрыс па? Кенесары туралы ойыңыз қандай? Кейбір қазақтың соңғы ханы, қазақтың соңғы қаһарманы дейді. Намысы бар соңғы қазақ да естігем. Қалай ойлайсыз? Жалпы намыс деген сөзді олай-бұлай пайдалана береді ғой. Кенесары ер жүрек адам, хан, қазақтар төңірегіне жұмылған, бірақ Кенесарының тұсында да қоғам екіге жарылған. Мысалы, Абайдың әкесі Құнанбай, мына Баянауылдағы Шормановтар, Ыбырайдың әкесі, бұлар Кенесарға қарсы соғысқандар. Кейбіреуі мәжбүр болған шығар орыстың аясында болғаннан кейін. Бірақ мысалы сол кездегі қоғамның қалай екіге жарылғанын Ахмет Кенесаринің кітабында жақсы баяндайды. Кенесарының ұрпақтарын, сыздықтың тарихын айтады. Соны оқысаңдар, жаңағы Абылайдың тұқымы немере ағайынды екі адамның жекпе-жекке шығып, жаңағы біреуін найзалап өлтіргенін жазады. Қоғам жарылған, азамат соғыс болған. Бірақ ол Кенесарының басты міндеті онда емес. Бұнау желтоқсан секілді ұлттық рухтың өлмегенін көрсетті Кенесары. Бұл Кенесарының үлгісі бір нәрсені көрсетеді. Еркіндік жолында ұлт болсын, жеке адам болсын, авторитарлық билік сені хақыңнан айырып жатқан кезде, сенің хақыңды шектеп жатқан кезде, сені құл қылғысы келіп жатқан кезде тұяқ серіппей кетуге болмайды. Қоғам әрқашан қарсыласу керек. Сіздің ойыңызша, Абай Құнанбаевта ең ұлы жазушы, халық ұстазы дейді, менторы дейді біреу. Үлгісі, рол модел дейікші заманауи тілмен айтқанда. Неге ол әлі өзекті, Абай Құнанбаев? Өйткені Абай айтқан мәселелер қоғамдағы қайшылықтар әлі түзетілген жоқ. Болыс болдым мінекей, бар малымды шығындап. Ұлықтардан сөз келсе, бас иемін шыбындап. Өзгерді ме жағдай? Өзгерген жоқ. Абай айтады, неліктен қазақ аты біреуден осса, палуаны біреудің палуанын жеңсе, немесе төбеті біреудің итін таласа, соған шексіз қуанады дейді. Жеңіліп қалса неге шексіз қайғырады соған дейді. Кәр өзгерді ме бірдеме? Бір боксшылар, немесе біреулер барып, қазақтар біреуді жеңіп жатса, біз кәр содан бүкіл жағдайымыз түзеліп, экономикамыз өркендеп кететіндей қуанамыз. Көру керек, бірақ оған соншама шаттанып, кәдімгі кеңірдегіңді жұлып, немесе соншама қайғыратындай мен себеп таппаймын. Ол деген тобырлық сананың белгілері. Тобыр өлердей қуанады ондай нәрсеге. Мысалы енді ақшта немене Майк Тайсон немесе суреті тұр ғой, Мұхаммед Әли. Немесе біреуді жеңген кезде олар жаңағы ойбай, жаңағы ақш бірдеме деп айғайлап, кәдімгі туларын желбіретіп айғайлайды. Енді спортсмен жеңді. Спорт деген әр адамның жеке мансабы ғой. Одан ұлт дамымайды, одан қоғам дамымайды. Ол адамның өзінің жеке басының жігерінің мол екенін, оның жаңағы еңбекқор екенін көрсетеді. Спортта ұлы тұлға болуға болады. Және өмірде қоғамдық тұрғыда түкке тұрмайтын тұлға болуға болады. Путиннің парламентте бәленбай олимпиада чемпиондары отыр.